Не дейсің, садикте жетелесің ба? Дұрыстап айтшы. Мен садикте жетелем, мама. Сосын сен мені почему илеппейсің, а? Не деп? Мен садикте зүйтіп жатырмын. Сосын мен ұйықтағанда көтермеймін. Сосын жақта мені хочется көтергенге, то ол көтермейді қазір мені. Жақта бұзық кассель бар еще и хороший кассель. Но только кассель хороший недостаточно сил, чтобы перестать кассать. Азамат сильнее. Он где-то такие круглые делает, потом съедает и становится сильным вот таким. И сосын вот так. А сосын мен хочется затерге, но мен затермемен. Мен сразу затерем, а он затермейді. Вот. Пока.